Құрметті көрермен, бүгінгі эфирдің қонағымен таныс болыңыздар. Қазфосфат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі минералдық тыңайтқыштар зауытының бөлім басшысы Болатхан Көптілеу. Болатхан мырза, енді студиямызға қош келдіңіз. Жалпы көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім өте тамаша. Неге алдымызда үлкен мереке келеді, тұңғыш президентіміздің күні. Соған орай ма көңіл күйім өте керемет. Рахмет. Енді президент күні деп жатырсыз. Жалпы президентпен қашан және қалай кездестіңіз? Сол туралы тарқатып айтсаңыз. Енді менің өмірімде берілген бақ деп білем. Ең бірінші алғашқы рет елбасымен 2012 жылы елордамыз Астанада Тәуелсіз сарайында Нұр Отан партиясының 14-ші съезі болып өтті. Сол съезге мен Қазфосфат жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жастарының атынан, Жамбыл облысының жастарының атынан мен елбасының алдында мінберге шығып сөз сөйлеген болатын. Одан кейін екінші кездесуім 2013 жылы тағы да сол Тәуелсіз сарайында Нұр Отан партиясының 15-ші съезі болды. Сол съезге мен делегат болып барған болатын. Енді елбасының алдына бара жатқаннан кейін, патшамыздың алдына бара жатқаннан кейін менде арман болды, ниет болды, осы елбасының қолын алсам екен деген сияқты. Солай, одан кейін съез бітті, аяқталды. Елбасымыздың өте бір жақсы қасиеті бар, қандай жиын болмасын, қандай жиналыс болмасын, халықпен амандаспай кетпейді. Съез аяқталғаннан кейін халықпен амандасуға бет алған кезде елдің барлығы, бүкіл делегаттың барлығы елбасының қолын алсам екен деп барған ғой деймін. Елбасын жауып қалады ғой. Сөйтіп мен ортаға кіре алмай қаламын да. Сен түрінде өзіме рух пайда болып Нұрсұлтан Әбішұлы деп дауыстап айқайладым. Сенген елбасымыз ау деп бұрылды. Автоматты түрде орта ашылды. Арамыз елбасымен бірақ қадам ғой. Сол кезде Нұрсұлтан Әбішұлы сөз тапқанға қолға жоқ дейді ғой дедім. Дат тақсыр деп сөз сұрасам бола ма деп елбасымыз күл жіберді, айта бер дейді. Сенген өткенде түс көрдім, түсімде жақсы іс көрдім. Сіз ұсынған, сіз сыйлаған қалам сабыңызбен Қазақстанның гүлденуіне жоспар құрып жатыр екем дедім. Сол түсім өң болсын деп ақ батаңызды беріп қалам сабыңызды ұсыныңызшы деп едім. Елбасымыз аумин деп бетін сипалады. Сол жерде 600-ден астам делегат болған еді. Барлығы аумин деп беттерін сипалады. Сенген елбасы өзін қалам сабын маған ұсынған болатын. Мінеке осы қалам сапты мен тұмар қылып өзіме сандықтың түбінде емес әрине, жүрегім төрінде сақтап жүрмін. Енді осы эфир көрермендеріне тағы бір рет сол қаламды көрсетсеңіз. Әрине. Керемет, елбасының қолынан алған бағалы сыйлық деп білесіз. Әрине. Әлі күнге дейін сақтап жүрсіз ғой. Әлі күнге дейін сақтап жүрмін. Қанша жыл өтті? 2013-тен бері. 2013-тен бері. 6 жылдың көлемінде осы қаламды жүрегінің тұсына сақтап жүрген Болатхан мырзаға енді алғысымды шексіз дегіміз келеді. Әрине. Енді жасыратыны жоқ. Айтып жатады, достарымыз бар, құрдастарымыз бар. Елбасының қаламсабын алдың. Енді осы қаламсапты аукционға қойып, кішкене қаражат жинап алмайсың ба деген сияқты қалып айтады. Мен болсам, жоқ, бұл баға жетпес, өте құнды зат. Мен бұны тұмар қылып сақтап жүрмін, бұл менің тұмарым. Мен бұны ешқандай байлыққа да, ешқандай неге де айырбастамаймын. Бұл енді мен артымнан мұра болып, зәулім-зәулім үйлер, зәулім-зәулім дүние қалмаса да, мен бала шағама, немерелеріме осы қаламсапты сый қылып тарту етсем деген арманым бар өзімде. Әрине, мен бұл қаламсапты қоя салып, немесе сақтап қойып, үйтіндеріне алып жүргенде, бұл қаламсапты мен өзімде ниеттеніп, құнды қағаздар бар ғой. Сол құнды қағаздарға қол қойған кезде осы қаламсапты пайдаланым. Әрине, бұл жерде мен медиа болмасаң да ұқсап бақ дейді, бірақ сонда да
ел басы болып, мысалы, мен де президент болсам екен деген, әрине мен президентті идеал тұтам, бұл идеал тұту деп отырған президент болу ондай тұрғыда емес, но ел басының, президентіміздің жүріп өткен жолдары мен сол іздерін мен де сол бассам екен деген ниетім бар. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, ол кісі де өндірістен шыққан, қазір міне Аллаға шүкір, мен де қазфосфат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, ол да Қазақстанымыздың ірі кәсіпорындарының бірі ғой, сол жерде мен де қызмет атқарамын. Яғни ол кісі металлургия саласынан шығып отырса, мен химия өндірісінен шықсам ба деген ойым бар. Өте керемет, арманыңыз орындала берсін дегіңіз келеді. Жалпы енді елбасымен кездескеннен кейін өміріңіз қалай өзгерді? Жақсы, жағымды жаңалықтарға толы болып, не болмаса бір қызметіңіз өсті ме? Сол жайлы тарқатып айтсаңыз. Әрине, бұл жерде мен сол 2013 жылдары мен ауысым шебері болып жұмыс атқарып жүргем. Елбасымен кездесіп, осы елбасының қолынан қалам сабы алғаннан кейін өзіме рух пайда болды, жігер пайда болды, өмірге деген құштарлығым пайда болды. Мен еңбегімді екесе қылып, терімді осы екесе қылып төгіп, қызмет атқара бастадым. Өзіме де сезілді, мен өзгеріп бара жатырмын ғой деген сияқты. Одан кейін Аллаға шүкір, басшыларымыздың арқасында, өзімді ерен еңбегімнің арқасында, ол кісілердің көзі ашық бағалай білгенінің арқасында мінекей қазіргі таңда бөлім басшысы болып қызмет атқарамын. Өте керемет. Енді сізге тағы бір сұрақ қойсам, мынау президентпен кездескенге дейін және президентпен кездескеннен кейін жалпы елбасыға деген көзқарасыңыз өзгерді ме? Мен әрине саясаткер емеспін, бірақ мен ол кішкентай кезімнен бастап студент болған кезде көп деген жаңа бағдарламалар өмірге, Қазақстанымыздың жағдайы мінекей күннен күнге өсіп бара жатқанын бүкіл қазақстандықтар өз көзімен көрді, білді. Мен көзқарасым ол кісіге деген оң көзқараспен қараймын. Елбасымен кездескенге дейін де, кездескеннен кейін де елбасын өте парасатты саясатын жүргізу арқылы көптеген жағдайларға жеткізді деп сенемді. Және де егер елбасымыздың стратегиялары бар, бағдарламалары бар, ертеңгі күнді ойлайтын кісі ғой. Біз мысалы бүгінгі, мысалы ертеңгі күнді жоспарласа, ол кісі болса 50 жыл, 100 жылға дейін жоспарлаған Қазақстанның дамуын бар. Егер сол кісінің бағдарламаларын ары қарай бұлжытпай орындайтын болса, Қазақстанның жағдайы бұдан да 10 есе, 100 есе артық болады деген. Осы орайда тағы бір сұрақ қоя кетсем, егер сіз президент болсаңыз, не істер едіңіз? Қандай шешім қабылдар едіңіз? Не болмаса бір заңдар ойлап табар ма едіңіз? Мен егер президент болатын жағдай болатын болса, әрине ең бірінші осы елбасымыздың Қазақстанға деген жолдауларын, Қазақстанға деген, Қазақстан дамуына деген бағдарламаларын бұлжытпай соңына дейін орындаймын деген ниетпен жүрер едім. Және де терімді, еңбегімді халыққа тек қана қызмет жасаумен өтерім. Тағы бір сұрақ қоя кетейін осы орайда. Енді жақын арада 1 желтоқсан тұңғыш президент күні келе жатыр. Бұл мерекені қалай атап өтесіз? Бұл мерекені әрине мен өзім жанұямның ортасында, жанұямды, жаңа бала шағамды, Аллаға шүкір 4 бала шағам бар. Жанұямды жаңағы
көптеген саябақтар ашылып жатыр, көптеген жабық ойын сауық, балаларға арналған ойын сауық кешендер бар ғой, сол жерлерге апарып, осы балдарыма да, бала шағама да елбасының жасаған еңбектерін айтып, егер әрине әр ата-ананың арманы бала шағасы бір биік белестерден биік белестерді бағындырса екен деген армандары болады ғой. Сол сияқты егер мен болмасам да мен бала шағам немесе немерелерім осындай халыққа деген қызмет атқарып осындай биік белестерден көрінсін деген ниетпен елбасымыздың жасаған жүріп өткен жолдарын, елбасымыздың халыққа деген қандай қызметтер атқарып жатқандығын барлығын айтып, осы кісі сияқты қызметкер болыңдар, білімге құштар болыңдар деп біраз енді өсиет демесем де насихаттап, бір ақылыңызды бересіз. Ақылымды берсем деген ниетім бар. Өте керемет. Енді Болатхан мырза, енді бізге келген қонақтардың барлығы міндетті түрде мына кітапшаға өзінің қолтаңбасын қалдырады. Сондықтан да сізден осы кітапшаға қолтаңбаңызды қалдыруыңызды сұраймыз. Егер қарсы болмасаңыз мұнда. Енді президенттің алған қаламымен осында өзіңіздің қолтаңбаңызды қалдырып кетсеңіз. Тілегіңізді жазып, не болмаса, бүгінгі күнмен. Мұнда қолыңызды қойып кетсеңіз жанына. Рахмет сіздерге, өте үлкен алғысым шексіз, осылай шақырып сұхбаттасқандарыңыз үшін. Және де мен сөз соңында көп деген жерлерде болсын, сөз соңында осы өлең шумақпен аяқтағым келетін. Арманым менің, жасасын елім, гүлдене берсін Қазақстан, тек қана бірге, тек қана алға, тірегіміз Нұрсұлтан. Өте керемет, рахмет. Осындай әсем әуен өлең жолдарын арнағаныңызға тағы да алғысымызды білдіреміз. Енді біздің қонақжай студиямызға келіп, өзіңіздің сұхбатыңызды бергеніңізге тағы да алғысымызды айтамыз. Сізге шығармашылық табыс тілейміз. Құрметті көрермен, біздің эфиріміз әсем әуеннен кейін жалғасатын болады. Эфирден алыстамаңыздар.